Жеке сәйкестендіру нөмірі ел азаматтарын көп құжаттарын азайтпақ. 12 орынды сан 1997 жылдың тамыз айынан бастап енгізіле бастаған. Бүгінгі күнге дейін тұрғындардың ден сәйкестендіру нөмірін алыпты. Арада әртүрлі себептермен осы нөмірді ала алмаған азаматтарға осы жыл басталғанға дейін жұмыс тегін түрде жасалып келген еді. Енді 1 қаңтардан бастап жұмыс ақылы түрде атқарылып жатыр. 2013 жылдың 1 қаңтарынан бастап РНН мектептерді алып салуына байланысты мысалы құжаттарды өткізу барысында не болмаса арнайы салықтарды төлеу барысында тек қана ЖСН нөмірлерін көрсеткен уақытта ғана мысалы РНН есептің ешқандай қажеттілігі жоқ. Ал жеке сәйкестендіру нөмірі жоқ ел тұрғындары айыппұл төлемейді. Тек жеке куәлікті қайта жасауға алынатын белгілі төлемақы төлегесін жасалады. Жас балалар жайы да шешілген. Жаңа туған сәбиге жеке сәйкестендіру нөмірі туу туралы куәлігіне енгізіліп, бірге беріледі. 16 жасқа толған соң туу туралы куәлігіндегі 12 орынды сан жеке куәлікке енгізіліп, өмір бойы өзгермейді. В связи с этим банк не вправе проводить операции. Жеке сәйкестендіру нөмірі жоқ адамдарға банк ендігі уақытта ақша аударымдары мен салымдарына жұмыс жасай алмайды. Кәмелетке толмаған балалар мен ардагерлер қамдау ақшасы мен зейнетақы ала алмайды. Сондықтан жеке сәйкестендіру нөмірін алмаған тұрғындар өз аудандарындағы халыққа қызмет көрсету орталығына баруы керек. Алматы қаласы бойынша азаматтардың 98% жеке сәйкестендіру нөмірін алған, ал қалған 2% қазіргі уақытта шетелдерде жұмыс жасап немесе оқып жатыр. Олар сол мемлекеттегі еліміздің елшілігі арқылы жеке сәйкестендіру нөмірін ала алады. Ал мемлекеттік мекемелер қазірден бастап жеке сәйкестендіру нөмірі бойынша толық жұмыс жасауға кірісіп кетті. Аршын Кемелжан, Рашиддин Якупов, Талап Сағынбаев, Алматы телеарнасы.